Ал Лондонда Қазақстан мен Ұлыбритания құқық қорғау саласында келісімге қол қойылды. Еліміздің бас прокуроры Асқат Ауылбаев екі тараптың кездесуі елдің ынтымақтастығын айтып, тәжірибе алмасуға мүмкіндік беретіндігін атап өтті. Сондай-ақ іссапар барысында Ұлыбританияның әділет министрі мен қауіпсіз және терроризмге қарсы күрес бөлімінің бас директорымен кездесті. Тараптар заңсыз есірткі тасымалы, экстремизм мен киберқылмыс мәселелерін талқылап, алдын алу бағыттарын саралады. Әсіресе экономикалық қылмысты зерттеуге баса назар аударылды.